Чилидің солтүстігінде болған зілзаладан екі адам қаза тауып, үшеуі зардап шекті. Бұл туралы жергілікті билік мәлімдеп отыр. Ақштың геологиялық қызметі хабарлағандай, 8,2 балдық дүмпудің ошағы Икекке қаласының солтүстік батысынан 86 шақырым жерде, 10 шақырым тереңдікте орналасқан. Цунами қаупіне байланысты жағалау маңындағы тұрғындарды эвакуациялау туралы бұйрық берілді. Ал мамандардың мәлімдеуінше, толқындардың биіктігі 2 метрге дейін жетуі мүмкін. Жер сілкінісі тек Чилиде ғана емес, сондай-ақ Перу мен Боливияда да сезілген. Сондықтан бұл елдерге де цунами қаупі төніп тұр.